Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Біз бүгін құрмақ шоколад жасаймыз. Ең бірінші біздің профильға кіріп, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Королевский құрманы тап-таза қылып жуып аламыз. Біз құрмамызды тап-таза қылып жуып алдық. Енді құрғақ салфеткаға кептіріп аламыз. Құрмамызды тап-таза етіп алдық. Енді ішіндегі сүйегін пышақпен аламыз. Құрмамыздың барлық сүйегін алып алдық. Енді арасына грек жаңғағын саламыз. Құрмамыз дайын. Енді бұны шоколадқа қаптау қажет. Шоколадымыз еріді. Енді құрмамызды шоколадқа батырамыз. Құрмамыз дайын. Енді бұны тоңазытқышқа салып алу керек. Біздің құрмақ шоколадымыз дайын. Енді оны қорапқа салу керек. Тәтті құрмаларымыз дайын. Жақындарыңызды сыйлаудан жалықпаңыздар.